көктегі құбылыс. Соғыс болған жоқ, ешкім қасірет көрмеді. Ғашық оты лауламады, ниет те болмады. Еш нәрсе қуаныш сыйламады. Адамдар мәңгі және ұзақ ғұмыр кешті. Мұның бәрі базғы заманда болып еді. Олар біртіндеп өшті. Былайша айтқанда жұқарды және мағынасыз көлеңкеге айналды. Бұл да азапты да аянышты өмір сүру болатын. Тек ұлы теңгір мән мағынасыз тіршілікке қан жүгіртіп тұрмысты қуаныш сыйлады. Түркі аңызына сәйкес осылайша уақытты ретке келтірген күнтізбе пайда болған. Бұл әр жылды әрбір жануар басқаратын Қытай күнтізбесі атымен кең тарады. Ал кейбір ғалымдар мұның түп тамыры Мысыр және Жапонға барып тірелетінін айтады. Қытай күнтізбесінің түркілік нұсқасы. Біздің өмірімізді түйе қалай басқарады және мүшел неліктен Юпитермен байланысты? Жауабын табуға талпыну. Бірінші тарау. Юпитерлік мүшел. Египетским календарем параллели на первый взгляд. Мысырлық күнтізбемен ұқсастық бір қарағанда соншалықты көп емес. Дегенмен осынау көне мемлекетті біздің дәуірімізге дейін 17-ші ғасырда көшпенділер жаулап алып, 100 жылдан астам уақыт билеген деген нұсқа бар. Күнтізбенің киіз үйдің ұқсастығы әрине қызықтырады. Дегенмен басты айырмашылық ауа райында. Перғауындар елінде 4 айдан 3 маусымға бөлінген және Юпитерге емес, Сириусқа бейнеленген. Күнтізбенің отаны ретінде Жапонияны бірден тізімнен алып тастауға болады. Өйткені бұл жаңалық күншығыс еліне Қытайдан шамамен біздің дәуіріміздің 3-ші ғасырында жеткен. Алдымен түркі, нақтырақ айтқанда Тәңір күнтізбесі дегенді анықтап алайық. Бұл ең күрделі жыл санау. Алтайлықтар оны мүше, қырғыздар моше, қазақтар мүшел деп атаған. Жалпы мүшел сөзі екі сөзден құрылады, алдыңғысы мүше деп аталады. Әрі қарай түркше айтатын болсақ, ел немесе жыл болып, жылдың бір бөлігі болып келеді. Жердің көктегі өмірі басталады. Түркілердің басты бағыты ай. Бұл жерді бір айда айналып шығады. Ал жер күнді бір жылда айналады. Сатурнға бұл үшін 30 жыл кетсе, Юпитерге 12 жыл уақыт керек. Сондықтан соңғысының циклы мүшелге жай негіз болған жоқ. Себебі Юпитер жердегі климатқа әсер ететін көрінеді. Жылымық, аяз, құрғақшылық, көшпендінің тіршілігі, табиғаттың тосын мінезіне тәуелді. Сондықтан мүшелді кейде Юпитерлік жыл санау деп айтады. Число гармонии сфер до декады 12. Сандардың үйлестілігі до декады, немесе 12 санына сәйкес келеді. Көптеген халықта шумер мифологиясы бойынша хаос пен ғарыштың арасындағы шайқас осынша күнге жалғасқан. Мысырлықтарда тозақтың 12 қақпасы бар, гректерде Олимпте осынша құдай орныққан. Христиандардың 12 апостолы бар, осылай тізе беруге болады. Тауып көріңізші, Умай ананың қанша қызы болған? 12. Бәрі қарапайым, уақыт тігінен кеңістік көлденеңінен. Күн бір жылды 4 маусымға бөледі, дүниенің 4 бұрышы бар. Ай жылдың әр уақытына 3 кезеңді қосады, басталуы, ортасы және соңы. Бұл сондай-ақ 3 шақ, өткен шақ, осы шақ және келер шақ. Аспанның, жердің және жер астының 3 әлемі бар. Әрі қарай, арифметикаға жүгінсек, 3 жердегі 4, 12, баяғы заманда 12 кәмілеттік жас саналған. Адамның орташа өмір сүру жасы соншалық тұзақ болмаған, сондықтан 12 жастағы бала жаугершілікке қатысып, үй шаруасымен айналысу үшін ересек саналған. Юпитерлік дюжина – бір мүшел, 5-12-лік, 60 толық мүшел, бір циклден екіншісіне өту – мүшел жас, жаңару деп аталады. Бұл әрбір адам өзіне өте сақ болуы тиіс уақыт. Себебі бұл қандайда бір физиологиялық қауіпті жыл болса керек. Адамдардың жасы мүшелге толғанда немесе мүшел жастан аман есен шыққанда танысына сыйлық беретін, жеке затын сыйға тартатын дәстүр бар. Бір қызығы, бір мүшелдің айналып келетін уақыты гармондық қайта құрылуымен сәйкес келеді. 13 жас жыныстық жетілу, 25-те гармонның өсуі тоқталады. 37-де орта жастағы дағдарыс, 49-да өндіру функцияларының жұмысы тоқтайды.
дәл осы қайта құру кезеңінде алдағы айналымның болашағы қалыптасады. Көне ойшылдар бұл кезеңде жасалған кез келген іс-әрекет маңызды болуы мүмкін деген. Были выработаны конкретные атрибуты. Жер бетіндегі адамдарды қызықтыратын және олардың болашағын анықтайтын басқа әлеммен байланысудың белгілі бір атрибуттары қалыптасқан. Будущее людей. Мишель жастағы адам таспен ұрғанды аспен ұр деген көне тәлсімді бұл жетпай орындау шарт. Сол кезде уақыттың мәңгі шиыршығы міндетті түрде зұлымдықты жояды. Екінші тарау. Жұлдызды зообақ. Тенгір аспан мен жерді бөлгенде өзіне мәңгілікті таңдап, зайыбы Омайға қарапайым өмірді сыйлаған. Ол екі бала сүйді. Үлген және ерлік. Болашақ пен өткен шақ. Аңыз алғашқы дерек ретінде қытайлық және тәңірлік күнтізбенде тышқан жыл ашады. Бұған қатысты бірнеше аңыз бар. Олардың мазмұны бір, тек ұсақ түйекке келгенде айырмашылығы байқалады. Жоғарғы Алтайдың тәңірін жердегі зобалаң мазалаған соң олар тәртіпке келтіруді ұйғарады. 12 пополам поделили. Он екіні екіге бөлді. Бір жартысын жер асты әлемінің тәңірі ерлік жаратқан жануарлар. Ал екіншісін жарық тәңірі өйелген жаратқан жануарлар басқарады. Қатын өзен жағасында құрылтай өткізіліп, оған жануарларды да шақырады. Кім қандай ретпен келет, жыл санауда солай үйлестірілді. Өзенді жүзіп өтіп, ең алғаш өгіз келген. Бірақ өгіздің басында отырған тышқан жағаға бірінші секіріп шыққан екен. Бұл аңыздардың бір нұсқасын Махмуд Қашқари жазған. Түркі ханы өзі таққа отырмай тұрып, бұрын болған соғыстың қай уақытта өткенін білгісі келіпті. Сол кезде жыл дұрыс айтылмаған. Бұдан кейін жыл санауда түсінбестік болмау үшін әрбір жылды өзеннен жүзіп өткен жануарлардың атымен атауды қалаған. Махмуд Қашқардың нұсқасы бойынша жануарлар қатын өзенін емес, іле ағысын жүзіп өткен. Мифология древних тюрков берет корни. Көне түркі мифологиясы қола дәуірінен, яғни бастауын дәл неолиттің алғашқы кезеңінен алады. Мұның бәрі Қазақстанның өлкелерінде, нақты айтсақ, Алтайдағы тау-тастарда осы мифология бейнеленген. Мифология, она отражена на скальных рисунках. Тағы бір нұсқа бойынша түйе мен тышқан күнді кім бірінші көреді деп таласқан. Сонда тышқан түйенің басына шығып кетіп, жеңіп шыққан екен. Айтпақшы, түйе туралы. Түркі күнтізбесінің ортасында дәл осы түйенің суреті бейнеленген. Түйенің бойынан жыл санауына ие болған жануарларға тән қасиеттерді, бөлшектерді көруге болады. Аңдар жиналып, түйенің денесін бөліп, өздеріне бір-бір бөлшектен алған. Арасында түйенің құлағы тышқандікіне ұқсайды. Тұяғы сиырдікіне, көкірегі барстікіне, ерні қоянның ерніне, желкесі жыландікіне, жалыны тұлпардың жалынына. Арқасы қойдікіне, бөксесі маймылдікіне, төбесі тауықтікіне, саны иттікіне, құйрығы қабанның құйрығына ұқсайды. Бұл қаталаңыз белгіленбеген астан кестен уақыттың қалай бөліске түскен туралы әңгіме. Сонда түйе біздің өмірімізді басқаратын көрінеді. Бұдан былай жануарлар күнтізбесіндегі жұлдыздар әлемінің жиынтық көрінісі басқаны емес, дәл түйені еске түсіреді. Түйе аспанға тардай шашылған, керіліп жайылған, яғни философия тұрғысынан тұжырымдасақ, уақыт басқаша болатын, яғни уақыт тыныс алады, қозғалады, кейін уақыт жиналады. Уақыттың тыныс алуы бүкіл әлемнің қозғалысы. Басқаша айтсақ, үлкен жарылыстың теориясы. Сондай-ақ, оқиғаның қайталануы, қыстаудан жайлауға және кері көшіп келу секілді, мезгілдің қайталануы. Түркілер мәңгі жасайтындарына сенді, өмірдің үздіксіз жалғасатынына, оралу үшін қайту керек деп білді. Уақыт шиыршығы Хаблдың соңғы фотосуреттеріндегі галактика шиыршығы секілді. Үшінші тарау. Өмір өзен. Күлтегін қой жылында 17-ші күні қайтыс болды. 9-ші айдың 27-ші күні ас бердік. Қабырын, нақшын есімі қашалған тасты барлығын маймыл жылында 7-ші айдың 27-ші күнде қадірледік.
Көшпенділердің күнтізбелік жүйесі біздің заманымызға дейінгі бірінші мыңжылдықтың соңында ойлап табылған деп есептеледі. Дәл сол кезеңде мал шаруашылығы басты тіршілік көзіне айналады. Көшпендінің аты көшпенді. Ол кез келген қиын жағдайдан шыға білген. Олар табиғат циклдарын қыста да, жазда да, күзде де бірдей қабылдады. Сол заманда қытайларда басқаша болды. Олар үшін бұл егін жұмыстарының басталуы, аяқталуы, тағысын тағылар, күнтізбе, сәйкес келгенмен олар әрқалай мақсатта пайдаланылған. Көшпенді үшін аспандағы жұлдызды бағыт қалу маңызды. Соның арқасында күндізгі ыстықтан сақтанып түнде жортқан. Ал қатал жағдайда аман қалу үшін жұт секілді алдағы қауіпті болжай білуі тиіс. Адамдарды қоршаған сол бір әлем әрдайым көшпендіні өзіне қызықтырғаны мәлім. Бұл аумалы төкпелі әлемде жұлдыз ғана тұрақты. Оларды киіз үйден шықпастан бақылаған, ашық шаңырақ астрономиялық құралдардың орнын басқан, шаңырақ көшпелі планетарий болған, түнде күмбез сырығы бойынша жұлдыздардың қайда жылжып бара жатқаны күндіз күннің қалай қарай ауғаны анықталған. Көшпенді күнге қарап оның көкжиекке қашан көтерілгенін және қай уақытта бататынын аңғарған. Соған қарап атқарар шаруасын, демалсын, саяхатын, түстігін, кездесулерін бағамдаған. Бір сөзбен айтқанда, еуропалықтардың сағатына қарағандай, көшпенділер аспанға қарап уақытты білген. Сонымен бірге табиғатпен бетпе-бет келіп өмір сүрген адамға, жан-жануарларға да көңіл аудару керек. Өйткені олардың түйсіктері мықты дамыған. Қазақтарда, малшыларда мал дегеніңіз қарапайым тілмен айтқанда біріншіден көмекшісі, екіншіден жол жүргенде серігі. Бәлкім Қытайда күнтізбе буддизммен бірге шамамен біздің дәуірімізге дейінгі бірінші ғасырда пайда болған шығар. Бір қызығы осы ілімнің негізін қалаушы Будда Шакьямуни сақ тайпасынан шыққан арыстан кең таралған гипотеза бойынша Үндістанға Орталық Азиядан барған. Тағы бір нұсқаға жүгінсек, осы аңдар калейдоскопы түркілердің ғұн тайпасынан біздің дәуіріміздің 3-ші ғасырында алынған. Ғұндар марқұмдарға қатысты салт жораларды қатаң сақтаған. Оларға дейін өмір сүргендердің дәстүрін бұл жұтпай орындаған. Сонымен қатар, Қытай және түркі күнтізбелер арасында айырмашылық та баршылық. Бұл әсіресе жыл басына қатысты. Түркше жаңа жыл көктемдегі күнмен түнтенескен наурызда. Қытай күнтізбесі нақты бір датамен байланыспаған. Бұл жаңа ай жылының басы, сондықтан ол мерзіммен бірге жылжып отырады. Кейбір аңдарда сәйкес келмейді. Барыс көшпенділер үшін қасиетті аң. Ал түркі күнтізбесінде тауықтардың болуы мүмкін емес. Онда тек құс деп көрсетілген. Қытай күнтізбесінде балық айдахарға, қой ешкіге, тышқан ажалманға, қоян мысыққа айналған. Қазақ даласында мысық аса құрметтелмейтін түсінікті. Көшпенділер астық өсірмеген. Сондықтан кеміргіштерден сақтануға мәжбүр болмаған. Ғалымдардың пікірі бойынша Қытай күнтізбесі түркілердікіне қарағанда анағұрлым кеш пайда болған, өйткені бұл жағрафиялық және ұлттық ерекшеліктерге бейімделген. Алайда осынау идеяның бір мезгілде барлық халықта пайда болғаны ғажап емес. Түркілер мен қытайлар Қытай қорғанының екі жағында өмір сүрген. Олар бір-бірінің тұрмысына ықпал еткен, кейбір Қытай әулеті түркілерден және көшпенділерден тараған. Қалай дегенмен, базғы заманда Алтай мен Оралдың арасындағы алқапта көне елді мекендердің және дәстүрдің сондай-ақ мына күнтізбенің болғаны анық. Дүниенің тірегі, ғарыштың заңдары, мұның бәрі тәңірлік күнтізбеде жасырылған. Оның жауабы көне аңыздарда, салт-дәстүрлерде, өйткені бәріміз аспан астында өмір сүреміз. Күлтегің жазуында таңбаланғандай, уақытты бөліп беретін ұлы тенгір, көк тәңірі. Адамдар ұлы тәңірге бізге уақыт бер деп өтініш жасады. Ол барлығына уақыт өте келе ажал құшасыңдар. Одан кейін қайтадан өмір басталады деді. Адамдар, біз
көнеміз деді.